Шымкент қаласының әкімі Ерлан Айтаханов мемлекет басшысының шеткі аймақтарды дамыту туралы берген тапсырмасын жүзеге асыру мақсатында шағын аудандар мен тұрғын алаптар таралады. Жұмыс сапарында мегаполис мэрі Түркістан облысынан қосылған елді мекендердің инфрақұрылым проблемасын шешу жолдарын көрсетті. Баяғы заманымыз Совет Союзында болған трансформатор бар осы қызымызда да, қазақ ақпада. Әр бір 10 минутта өшеді. Ана ауыл үй болғаннан кейін әркім звондай. Апай, свет немене өшті? Подстанцияға звондасақ, білмейміз. Или болмаса телефондарын өшіріп қояды. Базар қақпа, Қарабастау тұрғын алабы мен Көксай 2 және Көксай 3 шағын аудандарын аралаған қала әкімі алдымен тұрғындардың өтініш тілектерін тыңдады. Түркістан облысының Сайрам және Төлеби аудандарынан Еңбекші ауданына қосылған 16 елді мекеннің инфрақұрылым мәселесі бойынша аудан әкімі Ғалымжан Ильяс баяндады. Бұдан кейін Ерлан Айтаханов ауыл билерімен және жергілікті тұрғындармен кездесіп, қордаланған мәселелердің түйінін тарқатты. Атап айтқанда, аудандағы істен шыққан кәріз жүйесі, Сайрам су өзенінен өтетін ескі көпірге күрделі жөндеу жүргізу, Бадам өзенінің үстімен өтетін жаңа көпірдің құрылысы, жеке тұрғын үйлердің құжаттарын заңдастыру мен әлеуметтік нысандардың қажеттілігі сынды проблемалар көтерілді. Сонымен қатар тұрғындарды сапалы электр қуаты мен ауыз су және газ мәселесі де көтерілді. Шымкент қаласының әкімі болса, бұл мәселелердің рет-ретімен шешілетінін айтты. Бүгінде Түркістан облысынан қала аумағына қосылған 41 елді мекен бар. Олардың көбінде әлі күнге дейін ауыз су, жарық, көгілдір отын мен қатынас үшін көше жолдары жоқ. Қала басшысы аудан әкімімен сала басшыларына елді мекендердің инфрақұрылымын дамыту бойынша іс-шара жоспарын әзірлеуді тапсырды. Бірінші кезекте бізге не керек? Бірінші кезекте күттірмейтін нәрсе. Ауыз су ма ауыз су, свет па свет, жол ма жол. Мына қазір мына не керек десе, мына былай ғой. Сіз свет дейсіз, мына жақ су дейді, мына жақ сонымен дау басталады да түбінде шешімге келе алмай сонымен тағы да қаламыз. Ондай болмау керек. Бірден тағы да айтамын. Міне жоспар ең бастысы бағыт қазір Шымкент қаласының окраиналарына бөлінді. Енді қаражаттар соны енді этап-этаппен шешейік.